Армысыз көрермен, Жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырымыз өзім үшін туам деп аталады. Егер айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар, біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал Талдықорған қаласының коды 872-82 екен, естеріңізге саламыз. Олай болса, мен бүгінгі студияның құрметті меймандарымен өздеріңізді таныстыра өтейін. Зейнеткер Пәну Қасымханқызы және ақын Роза Төлегенқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Рахмет. Енді жалпы қазір елімізде, тұрмысқа шықпасам да өзім үшін бала туамын деп ойлайтын қыз-келіншектер қатары көбейіп жатыр екен. Жалпы айтыңыздаршы, осындай қыз-келіншектердің көбеюіне және жаңағы бұл қадамға олар тек жалғыз қалудан қорыққандықтан бара ма? Ал не болмаса, осының жаңағыдай қандай да бір шешім таппағандықтан ба? Апа, Пәну апа, өзіңіз бастасаңыз. Сол қадамға жалғыз қалмау үшін барады. Ертеңгі күні ол ұлғаяды, кәртейеді, жасы келеді, жаңғыз қағанша жаңағы қадамы дұрыс деп қолдаймын мен оны. Сонда сіздің айтуыңыз бойынша, өзім үшін бала туу балам деп жаңағы жасы 30-дан демей қояйық, қазіргі жас қыздардың өзі осындай қадамға барып жатыр. Сонда сіз дұрыс деп ойлайсыз ба? Енді 30-дан асқаннан кейін жағындай жалғыз қалғанша, арғарай туыт та тоқтап қалады, қыздар да туа алмай қалады. Сондықтан 30-дан арғарай ойлану керекті, жағындай жалғыз қалмауды, өзім үшін тіршілік жасауды ойлап отырып, туғанын қолдаймын. Мен. Роза апай, айтыңызшы, енді жалпы нәзік жандылардың мұндай шешім қабылдауына не себеп? Мен енді бұған қарсымын өте. Өзім үшін бала табам деген ол қазақтың менталитетіне жатпайтын нәрсе. Бұл тексіз бала деп айтады оны. Сонда енді бұл қазақтың салт дәстүрін құрту деген, тегін құрту деген, қазақты құрту деген сөз емес пе? Сондықтан мен оған өте қарсымын. Бұлар енді ойлаймын жаңағы үйленбей жүрген қыздар өмірдің ауырлығынан қашады, тұрмыстың ауырлығынан қашады. Мен енді мынау мысалы, мынау менен өмір сұра алам ба, мынау мені асырай алама, мені бала тапсам асырай алама деген сияқты. Немесе оның үйінде әке шешесі бар, мен соған қарап отырам ба, ауырпалықтан қашады өте қыздар. Сонда мұндай шешім қабылдауының басты себебін бірі жаңағыдай сіз айтқандай деп отырсыз. Ауырпалық. Содан қашады. Пәну апа, айтыңызшы, Роза апай дұрыс айтып отыр ма? Жалпы қандай да бір қиыншылықтан, қандай да бір ауырпалықтан қашып осындай қадамға барып жатыр ма қазір біздің қыз-келіншектеріміз? Енді солай ғой енді. Ауырпалықтан қашады. Әйтпесе, уақытында бұрын қыздар 17-ге келді, 18-ге келді, күйеуге тиетінді, тұрмыс құратындағы баласында туып, жолдастарыменің қосақтарымен қосағырып жүріп жататын. Апа, енді айтыңызшы. Қазіргі жастар қашады сол ауырпалықтан. Және қазіргі жастар іші таңдайды, талдайды. Анау қызға бір жігіт сөйлесе, әй, машинең бар ма? Әй, қандай образованиең бар, үйің бар ма, ол әкешесінен бөлек тұруын керек, условия керек оған, болмаса соның қашатты, соның кейін үйленбей қалады. Рахмет, Пәну апа. Енді айтыңызшы, жалпы бұрынғы кезде осы өзім үшін туам дейтін қыз-келіншектер болды ма? Сіздердің уақыттарыңызда? Біздің уақытымызда болған жоқ. Болған жоқ, әкешесі береді, әкешесіне атастырады, әкешесі атастырады. Кіммен қарайсаң, сонымен ағар, соның бірі менің өзім даже. Мен әкешім берген кісіге тидім болды. Сонымен қалдым. Ешқандай таңдау болған жоқ? Таңдау болған жоқ. Енді сонда бұрынғы кезден, сонда қазір айырмашылық неге біз қыздарымызға осындай рұқсат беруіміз керек? Мысалы, біздің экранның ар жағында миллиондаған қыз-келіншектер бізді көріп отыр. Жаңағыдай, жасы 80-ден асқан Пәну апа осылай деді. Бізге рұқсат берді. Жалғыз қалмаудың бірден бір амалы өзім үшін жаңа тұрмысқа шықпай-ақ бала туып алам деп жаңағыдай. Сіз осындай үлкен кісілер айтып отырған кезде, олар тіптен жаңағыдай осындай қадамға барады.
енді жас күннен бармайтын шығар. Жас күннен қайғыз болса да өзінің теңіз деп тұрмыстанады ғой. Енді мына 30-дан асқаннан кейін, енді туыт жағы тоқтап қалады, сол уақытта далбастап, жаңғыз қалмаудың қамын өз үшін ойлағаны дұрыс деп ойлаймын. Түсінікті. Дәл қазір, қымбатты көрермен, дәл қазір біздің жаңағы тақырыбымызға орай бір сюжет көріп алайықшы. Экранға назар аударыңыздар. Тұрмысқа шықпасам да өзім үшін нәресте туамын. Соңғы кезде осындай тоқтамға келетін қыз-келіншектер қатар көбеюде. Қазіргі уақытта бұл таң қалатын жайт емес. Бейресми деректерге сүйенсек, елімізде оң босағада отырып қалған 30-55 жас аралығындағы қыздардың саны 350 мыңнан асады екен. Бұл жаста әйелдер екінші жартысын іздеуге бұрынғыдай қызығушылық танытпайды. Отбасын құруға деген қорқыныш басым болады. Ұзақ уақыт жалғыз өмір сүргеннен соң өміріне өзгеріс енгізгісі келмейді екен. Сондықтан да жалғыздықпен өмір сүргеннен гөрі балалы болып, ана бақытына бөленгені артық деп есептейді психолог мамандар. Бүгінгі қоғамда мұндай шешім қабылдаған қыз-келіншектерді айыптаудың қажеті жоқ. Себебі елімізде ерлі-зайыптылардың арасында болып жатқан оқыс оқиғалар жетерлік. Жолымыз екіге бөлініп, отбасында зорлық-зомбылық көргенше, алаңсыз баланы бағып қаққаным әлде қайда артық деп есептейді. Ардақ тағайын, біз тікелей эфирде мысралғының бүгінгі тақырыбы өзім үшін туғам деп аталады. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82. Енді, Роза апай, айтыңызшы, жалпы сюжеттің өзінде де айтып жатыр. Жаңағы өзі үшін бала туып алған да тұрған не бар деп жаңағы психологтардың да пікірі бар екен осындай. Жаңағыдай біреудің қасқабағына қарап отырғанша, мысалы, біреудің жаңағы енді қазіргі таңда ең өзекті мәселе болып тұр ғой, ата-ене мен келіннің сиыспауы деген сияқты, иә. Тіпті жаңағы жолдасымен де жаңа келіспеушіліктер орын алып жатады. Бұған жалпы сіздің көзқарасыңыз қалай жалпы? Мен енді бала туып алам дегенге өте қарсымын. Енді өткенде семья толыққанды болу керек. Әке болу керек, шеше болу керек, тәрбие болу керек. Бұл басталады әке шешенің тәрбиесіне негізі. Біздің кезімізде жаңа айтып атыр апамыз. Мен әкем мен шешем қандай адамға барасың деді, мен соған үйлендім деп. Бұл сол уақыттан басталады. Әке мен шешенің тәрбиесінен. Өзім де әкем айтқан, оқуыңа түсіп оқитын болсаң қарағым оқи ғой. Оқымасаң абыройың кетпей тұрғанда баратын жеріңе бар деп. Сонда біз түсінген жоқпыз, басқаша түсінгенбіз. Бүйтіп қарасаң, сол жаңағы отбасынан басталады екен. Осы тәрбиенің өзі. Қандай күнде де қыз бала семьялы болу керек. Толық қанды бала тәрбие алу керек. Әкенің тәрбиесі бөлек, ананың тәрбиесі бөлек. Жаңа айтып жатырмын мына сюжетте. Мен өзім тәрбиелеп, өзім үшін таптым деп. Ертеңгі күні ол бала тегін сұрамай ма? Қайдан келгенін, оның қаны кім екенін сұрамай ма? Оның өтіріктің арты бір тұтам дейді, ертең оның бәрі ашылады. Соның кейін, бұл бір бала болғаннан кейін жаңағы осы балаға жабысады шешесі. Осы балаға жабысқаннан кейін оның семьясы семья бола ма? Ертеңгі күні айтады ғой жаңағы, ол алдынан шығады. Ол соны көздеп, мен біреудің ата-анасын бақпаймын, біреудің әке-шешесіне қарамаймын, маған ондай жұмыс істемейтін керек жоқ, немесе ондай еркек керек жоқ дегендер ертең алдынан шығады. Сол бала мысалы, сол балаға мына ана кедергі болады. Неге? Ана сол бір балаға әбден бауыр басып қалған. Ол басқаға бергісі келмейді. Ертең қызғанады. Сол бала семьяда құрамай қалуы мүмкін. Өзінің жолы қайталануы мүмкін. Сондықтан мен қарсымын. Тегі болу керек, жетада деген неден болды мінекей, қазақта, жетада сақтау керек деген, ертең күні ол біреуден тапты, ертең күні ол бала туған қарындасын алып кеп отырса қайтеді. Содан енді қан бұзылады, мысалы денсаулық дейді, медицинада айтылған ғой енді. Дұрыс айтып отырсыз, Роза ханым, бұл әңгімеге әлі оралармыз хабарымыздың алдағы уақытында. Енді Пәнуа апа, айтыңызшы, жалпы сіз ешқандай қарсылық білдіріп отырған жоқсыз. Алайда бір мәселе бар. Бала есейген соң, ер жеткен соң әкесін сұрайды ғой. Бұл кезде жаңағы ана баласына қандай жауап қайтарады? Енді бұл күрделі сұрақ қой, дегенмен де шындықты айтатын шығар. Енді жалғыз қалдым, жалғыз қалып,
қиыншылық көретін болғаннан кейін, өзім үшін өмір сүрігім келгеннен кейін, тудым деп шынын айтуға айтады деп ойлайды. Шындыққа барады ғой. Енді қараңызшы, сосын енді баяғы өзінің тегін береді, енді өзім тегін бердім, өзімнің тегімді бердім. Басқа бұйқыт болмады, жағдай болмады басқа деп айтатын шығар. Шындыққа көшеді ғой. Рахмет, Пану апа. Осы орайда бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, қабылдап алайықшы. Саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен Алматыдан қаласынан сөйлеттім. Мына сіздер айтып тұрған сөздер тұрсыз, дейді, мен де қарсымын. Ол ертең айтады ғой, мен бір кезінде кітап оқыды, біз заманда кітап оқыды ғой. Әкесіз бала сүру қиын деп. Оның әкесі болу керек, шешесі болған. Жаңа мына кісілерге, үлкен кісілерге қосыламын, мен соны айтайын деп едім. Олай ары қарай. Аха, сұрағыңыз бар ма, көрермен? Әлде тек қана өз ойыңызбен бөліскіңіз келіп отыр ма? Үзіліп кеткен сияқты, қай жақтан хабарласып, есімін сұрайын деп едік, үзіліп кеткен сияқты. Енді апа, жалпы айтып жатырмыз, е? Ананың тәрбиесі бөлек, бір бөлек, әкенің тәрбиесі бір бөлек деп жаңа Роза ханым айтып кетті. Енді анасы бәлкім жаңағы материалдық жағынан баласына барлығын берер, е? Жаңағы киім дейміз, тамағы тоқ, сөйтіп болар. Ал бәрібір де әкенің орнын ол баса алмайды. Әкенің орнын баса алмайтыны баса алмайды. Ол кемшілік бар енді. Болады. Сонда жаңағы сіз рұқсат беріп отырған қыздар қалай істеу керек? Жоқ әлде бір қандай да бір жаңағы әдісі бар ма оның? Енді оған қандай әдіс болады? Енді ол жаңағы кемшілік болады. Әкесіз өскен бала, әкесіз баланың өзі де кішкене жасқан жақтау болады. Енді әйтеу шеше бар соған назарын аударады, тәрбиеледі ғой енді, шеше ана байқысы әйтеу баласын ешкімге жасытпайды, кем ғып асырамайды. Пәну апа, сіздің айтқаныңызды түсініп отырмыз, көрермендеріміз түсінбей қалуы мүмкін. Жалпы Пәну апаның айтып отырғаны, жалғыз қалмаудың бірден бір жолы осы өзі үшін жаңағыдай бала туып алу, жаңағы ешқандай жаңағы неге қаралмай, кейін жаңағы үлкейген кезде ана өзі жалғыз қалмау үшін осындай әрекетке барғаны дұрыс деп айтып отыр. Енді Роза ханым айтыңызшы, жалпы сіз қарсылық білдіріп отырсыз. Ал мысалы жаңағыдай жалғыз қалған несі жақсы мысалы? Кейін жаңағы үлкен болған кезде осындай қасыңда бір көмекшің болады, жұбанышың болады. Жарайды, заманға қарай дейді ғой, қазір әйелдер көп, еркек аз дейді мысалы. Бірақ та қандай күнде де, тапқан күнде сол жігітінің тегін алып, жігіттің тегін алып, әкелік тәрбиесін андамында бөлек тұрса да беріп тұрса, мен оған қарсы болмас едім. Текті жоғалтпау керек, қандай күнде де. Әкенің тәрбиесін жоғалтпау керек. Әкенің тәрбиесі деген ол жаңғыз балаға емес, әйелге де еркек деген қасиет ол әйелге де өте керек қой. Роза апай, дәл қазір сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, қабылдап алайықшы, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба. Саламатсыз ба. Мен мынау өзім үшін бала туамын деген сұрақ программасын звондап тұрмын. Тыңдап отырмыз аға. Бұл енді жаңа өзім үшін жалғыз басым қалып қалмайын деп бала туып алу деген енді білмеймін, енді қазақтың менталитетіне қарсы тұра деген. Ол жаңағы қазақта айтады ғой, қойды қорқыт бұзады, баланы шақ бұзады. Ол жаңағы кім анау қатысушы айтып отырғандай, ол тексіз бала туады ол. Тегін айтуға ол шешесінің аузы да бармайды, оның дәті де бармайды. Ол содан кейін тегін білмеген үшін қазақтың жаңағы заңдылықтарын қанды да бұзады. Ертең жаңағы айтқандай жақын қарындасына не болмаса бірге туған қарындасында айтамай алып болуы мүмкін. Соны мына есірте шығарып бітті Қазақстанға болады оны өйтуге. Қайтеді, одан басқа мал қайсы деп жатқан шығар, мен қосыла алмаймын. Көрермен, қай жақтан хабарласып отырсыз, есіміңіз кім? Нарқол ауданнан хабарласып тұрмын. Есіміңіз? Оралбек аға, рахмет хабарласқаныңызға. Алғыс білдіреміз сізге.
Роза ханым, жалғастырсақ жаңағы әңгімемізді, иә? Жаңағы сіз айтып кеттіңіз ғой. Бәрібір де, иә, тегін алу керек. Тегін алу керек деп. Әкелік тәрбие болу керек. Сонда қараңыз, өзім үшін туамын деп тұрмысқа шықпай, бірақ жаңағы ер азамат тегін беруге келіссе, сонда тұрмыс, ой, жаңағыдай бала туа беруге болады ма? Келіссе, енді басқа жағдай жоқ, қазіргі жігіттер аз, қыздар көп деп жатады ғой енді. Одан да оның тексіздікке барғанша, ондай ұятсыздыққа барғанша, кәдімгідей некеге отырып болады ғой, некеге отырып. Ал қалай некеге отырады? Мысалы, көбінесе ер азаматтарымыз жаңағыдай отбасын құрған, иә? Көбінесе әлеуметтік желіде де жаңағы байқап жатамыз. Мен текті жаңағы еркек іздеймін, не болмаса балама әке іздеймін деген сияқты көп деген жаңағы жазбаларды көзіміз шалып қалып жатыр. Мен де оқыдым соны, текті еркектен бала тапқым келеді дейді. Ол текті еркектен тексіз бала табайын деп тұр ғой. Ол аты жөнін бермесе оған қандай текті бала табады, текті болса да оның кім екенін білмесе, мысалы тегін білмесе текті бала табам деп қояды. Одан да енді қоғамда осыны қозғаса деймін. Жаңағыдай рұқсат етілсе, тіпті енді... Неге рұқсат етілсе? Жаңағыдай ер адамдардың қосымша тағы да бала таптырып, қазақтың санын көбейту ғой, тегін беруге, тәрбие беруге екінші баласына, соған рұқсат берілсе деп ойлаймын. Роза ханым, енді жалпы сіздің айтып отқаныңыз, бұл екінші әйелге рұқсат деген сөзге келтіріп отырсыз ғой. Бұндай кезде енді бірінші жаңағы әйелдер рұқсат бере қояр мекен. Мүмкін біздің жаңағы айтып отырғанымыз дұрыс емес шығар. Мүмкін біз қазіргі экранның ар жағында отырған көрермендерімізге былай айтуымыз керек шығар. Жалпы қыз бала кішкентай кезінен бастап ата-анасы оған жақсы тәрбие беріп, керісінше тұрмысқа шығуды көбірек айтып, иә, ол сен болашақ анасын, сен болашақ келінсің дұрыс деп мүмкін осындай бағытта тәрбие беруіміз керек. Жаңағы менің айтқан сөзім қоғамға байланысты болып тұр. Солай байланысты болып тұр ма? Ал енді біздің кезімізде жетімін жылатпаған, жесірін қаңғыртпаған деп айтады. Мысалы, ағасы өлсе, інісі екінші әйел болса да алғызған, соның балалардың бәрін бірдей қып ұстап, бірдей тәрбие берген. Қазақта да болған ондай, бұрында болған сондай нәрсе. Жалпы енді айтып жатырмыз, иә, өзім үшін туам деп, иә, өзім үшін бала табам деп. Мысалы, осы тек қана жаңағы аналардың, қыз келіншектердің өзінің қара басын ғана ойлап шығарған дүниесі емес пе? Қалай ойлайсыздар? Дұрыс. Өздерінің қара басын ғана ойлап шығарғаны бұл. Айтып отырмын ғой, өмірдің ауыртпалығынан қашып отырғандары, содан кейін байлық қуып кеткен, немесе қызмет қуып кеткен адамдар бұлар. Бәрі бар, немесе жаңағы бизнеспен айналысады, бәрі бар, маған не керек, мен біреуді сүйтем бе, бүйтем бе деп өмірдің жаңағы ауыртпалығынан қашып, өзіме одан да мен бала тауып отырмам ба дейді. Ол оны ойламайды ертеңгі күні. Қандай болатынын ол баланың. Тексіз өсетінін жаңағы мына қазақтың менталитетіне жат дүниені әкеліп, сол қазақтың жаңағы абыройын, намысын құртады ғой енді осы. Ал енді, апа, жалпы айтыңызшы, айтып жатырмыз ғой, өзінің қара басын ғана ойлап қалған деп, иә? Сіздің ойыңызша қалай? Бұл болашақта баланың психологиясына қалай әсер етеді? Ана жаңағыдай өзінің қара басын ойлап, баласының жағдайын мүлде ойламайды, иә? Осы сұраққа ойланып отырыңыз қазір, қоңырау қабылдағы болғаннан кейін сізден осы сұрақтың жауабын сұраймын. Саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Аға, саламатсыз ба. Мына көтеріліп жатқан тема өте орынды, қазіргі жағдайға байланысты. Өйткені мына... Көрермен теледидардың дауысын басып, бізге телефонмен тікелей эфирге шықсаңыз. Енді бұл қазірде мына бірінші кейіпкеріміз өте дұрыс айтып отыр, мен соған сол сөзге өте қосыламын. Жаңағы айтты ғой, мына әркім өзінің ыңғайына қарай, өзіне жайлап, мен өзім үшін туам деген, ол вообще ұятты нәрсе. Қазақтың менталитетіне, қазақтың салт дәстүріне жатпайтын нәрсе. Бұл ұят, қазақта жоқ ондай. Сондықтан бізде көбірек осындай темалар қозғалып, жаңағыдай ойдан табылған мынандай
нелерді түбімен жойу керек деп ойлаймын. Бұрынғы кезде болатын болса, бұл бүткіл руға, сол елге өте ұят болатын еді. Енді әргім қазір сондай батыстан алды ма, қажақтан алды айтыр, өздері ойлап тауып жатыр ғой, бұл өте дұрыс емес. Ана екінші кейіпкеріміз апа отыр, ол өксі келіп отыр еді. Бірақ болмайды ол. Қазір ашы шындықты бетке айтып, бұны өстіп көбірек көтеріп, қазақтың қыздарын, жігіттерін қазіргі қазақша тәрбиелеу керек. Біздің мысалы түркі халықтасы елдер мысалы нелер, чешендер, түріктер, әзірбайжандар мысалы қала өздерінің салт дәстүрлерін сақтайды. А біз қазақ әлгі сөз бар ғой, орыс боламыз десең қазақ бол деп. Салт дәстүрді сақтау керек. Мына тема дұрыс. Есіміңіз қалай көрермен? Сәуле апай. Сәуле апай, айтыңызшы, сізге бір сауал қойсам. Иә. Yeah. Жалпы осындай өзім үшін бала табамын деген жаңа қыз-келіншектердің көбеюінің басты себебі не деп ойлайсыз? Өткені, олар жауапкершіліктен қашады деп ойлаймын. Жауапкершіліктен семья болу, үй болу оңай, үйленің оңай, үй болу қиын дейді ғой. Дұрыс айтасыз. Семья құру деген, жаңа бала асырау деген, оның бәрі бұл жұмыс қой, үлкен жұмыс, үлкен шыдамдылықты талап етеді. Анандай оңай жолға түскен ол дұрыс емес. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Рахмет. Алғыс білдіреміз сізге. Ардақты ағайын, сыралғының бүгінгі хабары өзім үшін бала туамын деп аталады. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Біздің байланыс нөміріміз 4757, ал қала коды 8-72-82. Ал дәл қазір бізде жарнама, жарнамадан кейін біз хабарымызды жалғастыратын боламыз. Үнді халқы ғажайып киносымен ғана емес, медицинасымен де таң қалдырады. Назарларыңызға Гималай тауынан жиналған 34 емдік шөп пен минералдан жасалған Неопраш өнімін ұсынамыз. Бұл 5000 жылдық тарихы бар аюрведа ілімінің ең үздік туындысы. Үнді халқы оның рецептін 2000 жыл бойы сәтті пайдаланып келеді. Неопраш ағзаны сауықтырады және жасартады. Иммундық жүйе мен зат айналымын реттейді. Көңіл күй мен күш қуатты арттырады. Инфаркт пен инсульттің қаупін төмендетеді. Неопраш өніміне дәл қазір тапсырыс беріңіз. 8-727-224-2240. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. Өнім халал сертификатына ие. Қоңырау шалыңыз. 8-727-224-2240. Неопраш. Жастықтың құпиясын аш. Жолға жүгіріп шығуға, жолда ойнауға тыйым салынады. Елімізде жыл сайын жүздеген адам көлік астына түсіп, қаза табады. Соның ішінде балалар да бар. Жолда мұқият және сақ болыңыз. Жолда жүру ережелерін сақтаңыз. Бұл сіздің өміріңізді сақтайды. Ардақты ағайын, біз тікелей эфирдеміз. Сыралғының бүгінгі тақырыбы өзім үшін бала туамын деп аталады. Хабарласыңыздар. Енді Пәну апа, айтыңызшы, жалпы қазіргі таңда әйелдерге жаңағы көп зорлық-зомбылық көріп жатыр, иә? Ер азамат тарапынан болсын, жаңағы туған-туыс тарапынан болсын, иә? Жалпы осындай зорлық-зомбылыққа көнбей-ақ, жаңағы тұрмысқа шықпай-ақ, өзі үшін бала туып, жаңағыдай туып алғанның не сайып, иә, мысалы? Мен соны айтам. Енді оның өз үшін туып алғаны онша несі айып, айып емес шығыр. Уақытында қызметпенен қол тимейді, болмаса өзінің тең кездеспейді, соныменен өмірді өткізіп алады, өткізіп алғаннан кейін енді жүріп-жүріп барып, өз үшін ойланады, ертең жаңғыз қалады. Тұрмыста болмаған қыздар енді бала керек қой, енді бала керек, өмірінің жалғасы керек, өзіне серік керек, ертеңгіні қалай боламын деп, енді өз үшін туып алса,
оған мен қарсылық жасамайым, мысалы. Апа, енді... Жас кесе дағы. Біздің білуімізше өзіңіздің үш қызыңыз бар. Үш қызыңызда тұрмыста жақсы, қазір бақытты өмір сүріп жатыр. Ал енді сондай жағдай сіздің қыздарыңыздың басыңызға келіп қалған жағдайда, сіз не істер едіңіз? Рұқсат берер ме едіңіз қыздарыңызға? Берем. Жаңғыз қалмаңдар ертең. Мен қартаямын, өлемін, мысалы әке-шешең болмайды жаныңда. Сен жаңғыз қалар еді, қалсаң не боласың? Саған сүйеу болады, тіреу болады ертең өзіңе. Деп кеңес берер едім. Жаңғыз қалған қыздарды, жаңғыз жүрген қыздарды онша ұнатпаймын. Әйтеуір серік табу керек. Өзі теңін тауып тұрмысқа шығу керек. Әбден болмай қалған жерде сәпсен бос қалмау керек. Сіздің айтпағыңыз сонда жаңағыдай ешқандай бір шара қалмаған жағдайда деп отырсыз ғой. Шара болмаған жағдайды бала туыбасын туы алмай қалған жағдай болып қалады, жасы келіп қалады. Тіпті әгі роддомнан тастап кеткен балалар бар емес пе? Дом малюта әгі нелерден. Солардан асыра басын. Әйтеу жалғыз қалмас екен деймін. Қызым болса да айтам соны. Жалғыз қалма, ертең саған серік керек, ұрпақ керек. Роза апа, өзіңіз айтсаңыз, Роза ханым, кешіріңіз, тәнім апа деп отырып сізге, Роза. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, қабылдап алайық, одан кейін мен сізге сауалымды жолдайтын боламын. Саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз? Саламатсыз ба. Саламатсыз ба. Мен қояйын деген сұрағымнан алда едім, жаңағы екі үлкен апайларым екі жақсы болып отыр ғой. Енді ана апайымыз айтар едім, келісемін осындай жаңағы қыздардың осылай өз үшін бала туғызуына болады дегенге мен оған өте қарсымын. Мысалы діни тұрғыдан алсақ, ол жерде айтылған егер де қыз балалар күйеуге шыға алмай қалған болса, сол күйде өмірден өтсін деп жазылған анық. Егер де жаңағындай өзім үшін де бала тауып болса, ол деген мысалы ойыншық емес, ол негізі бір адамның бүкіл тағдыры ғой. Ол алла тағаланың ниетінен қандай болатыны белгісіз. Ол енді ол күнәһар болып туыла ма, өмір бақи алланың бір енді жаңағындай енді бір жақсылықтан ие бола алмай өмірден өтуі мүмкін ғой адам деген. Енді ана бір адам өзі эгоистік тұрғыда, адами тұрғыда маған керек деп тауып алғаннан кейін бір адамның тағдырын сондай қиындыққа байлап беруі мүмкін ба? Мен енді түбегейлі қарсымын. Енді көрермен, мен сізге бір сауал жолдайыншы. Жалпы адамға өмір бір-ақ рет беріледі. Сол уақытта, мысалы, жасы келіп қалды, тұрмысқа шыға алмады. Енді осындай кезде екінші рет өмір берілмейді ғой. Бұл жерде бала туып, өз үшін жаңағы сол баланы жеткізіп, асыраса не айып? Ол енді, біз енді мұсылманымыз ғой. Мұсылман халқында, Құранда анық жазылған. Егер де жаңағындай бала көтер алмайтын, үйлі болмысы жаңағындай жағдай болса, сол күйінде адам өмірден өтсін деп анық жазылған солай. Алла тағала ертең барғанда оның жәннатымыздың сегіз есігі ашылып, сол жақта бұл өмірді ала алмаған бала шағалы сұрақта болған жоқ, мәңгілік өмірде. Енді бірақ жаңағындай біз елдің бәрін шатастырып, мына апаларымыз сияқты ой, өткенде апалар айтты ғой деп енді жастар енді тез жаңағы губка сияқты болынып аламыз ғой. Апалар айтты, оказывается, рұқсат болса деп, бұл деген енді бір үлкен бір проблемаға айналады сияқты болашақта. Мен соны қаламаған едім. Бір адамның тағдыры ол өзін эгоист сияқты, ол ойыншық емес. Ол мен ала салдым, әкеліп қойып қойдым, керек болмаса былай жылжытам, керек болса былай жылжытам дегенге болмайды. Ол бала өмірде өкінішті болуы мүмкін. Мен неге таптың осында әкесіз деп. Например, енді сіздер әрқайсыңыз өзінің бала шағаңыз бар ғой. Сол барғанда әке жағында араласы өлген той томалақ болып жүріп жатыр мысалы. Ал ана балада ондай болмайды. Шешесі жақты ғана болады, екінші жағы жоқ. Ол жеті атасы жоқ, ол кімнен шыққан мәңгүрт болады да. Мен мына апайым айтар едім, сіздерде ондай жол көрсетпеңіздер. Мен ойлаймын, болмайды бізде. Кешірім сұраймын, егер сіздер артық айтқан болсам. Рахмет, көрермен, өзіңізді таныстыра кетсеңіз. Мен Алматы қаласынан есімім Нұрдан деген ағаларым боламын. Рахмет хабарласқаныңызға. Алғыс білдіреміз сізге. Сау болыңыздар. Сау болыңыз. Мына хабарласып отырған кісіні өте мен қолдаймын. Жаңағы айтып отыр, Алла тағала сені жаңғыз қылып жаратты ма? Жаңағы сен тұрмыс құрмадың ба? Шариғат бойынша да жаңғыз болып өтесің дейді, рас айтады. Жаңғыз болып солай өту керек. Біреуден асырап та алмай ақ қой. Бала саған бермедің ме өзіңе? Керегі де жоқ, таппа да жаңғыз қалсаң болды.
Сонгин мне айтып жатыр ғой, дейді, ойбай, әгі тұрмыстық не, ұрат, күйеуі соғады, ұрсыз болады, дейді. Ол енді саяқ сылдырламай тұрмайды, қандай күнде де семьяда. Оның бәріне көні көрек, әйел адам сол үшін жаратылған. Мына бала тауып, жаңағы үрін бұтақ өсіріп, бұтағын жаюға. Әйел адамның бірде-бір себебі сол ғой. Міне апамыз айтып отыр, мен дейді, әке-шешемнің бар деген кісісіне бардым деп отыр. Ал қазіргі күні махаббатпен үйленеді ғой елдердің бәрі. Махаббатқа, махаббат болғаннан кейін ол көну керек. Қандай күнде де жақсы көрген адамға әке-шеше апарып танымайтын бір жігітке қоспайды дейсіз ғой. Қоспайды, ол кездегі сияқтымыз сонымен тұрмыс құрып болса мысалы бала тауып отыр. Рахмет, Роза ханым. Сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап алайықшы. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло, қайырлы кеш. Саламатсыз ба, Раушан апа, қалыңыз қалай? Сіздерге жадырап отырмын. Студияға келіп отырған қонақтарға сіздерге де сәлем бердік. Сәлеметсіз. Ойбай, мына Бану әпке, сіздің анау өзім үшін туып алам дегенді қолдайын дегенге таң қалып отырмын. Ұят екен мынау, осы оның анау естіп отырған ата-аналары нелері болатын болса ұят қой. Мысалы әке айтады ғой қазақты. Жеті ағаң болса да әкенің орнын баса алмайды. Жеті жеңгең болса да ананың орнын баса алмайды дейді. Сонымен әлгі әкесіз бала, әкесі бар бала мақтаншақ, әкесі жоқ бала жасқаншақ дейді. Жарайды, ол келіншектер, жаңа қыздар өздерім үшін туып алам дейді. Туып алғаннан кейін ертең ол бала мектепке барады, жаңа бала бақшаға барады. Сонда ол баланың кішкене жасқанып жүрмей ме, мен әкем кім жаңағы қай тектемін дегенді қалай айтады. Мысалы, ол әйелдер, жаңағы қыздар болсын, мен ойлайым, ол жайдан жай тумайды, ол барады басқа бір жанұяны бұзады. Басқа бір сырттан жаңағындай жанұяға кірсетті, екі ортаның жаңағындай нелерін шығарып, сондайдан туады. Ал ол жақсы ма? Ол жайдан жай өзімен не деме жаңағындай күйеуін тауып алсын да шалып алсын жаңағы не болсын өзінің жекеменшік жаңағындай адам тауып алсын да туысын. Мен қарсымын. Мына сіздің айтып отырғаныңыз ұят екен мен жасыңыз. Раушан апа. Раушан апа. Рахмет. Рахмет. Хабарласқаныңызға рахмет. Ардақты ағайын, дәл қазір бір бейне сюжетке кезек берейікші, одан кейін сұхбатымызды жалғастыратын боламыз. Қазақ халқы жол мұраты жету, қыз мұраты кету деп, ұлға пана болудың, қызға ана болудың парыз екенін меңзеген. Қыз балаға ана болудан артық бақыт жоқ екені сөзсіз. Қазіргі қоғамда баланы әкесіз дүниеге әкелемін дейтін қыз келіншектер қатары көбеюде. Сескенбеймін сөзің үшін, тосам туам өзім үшін дейтін өзге дүниетанымдық бөгде болмыс бізге не береді? Дәстүрлі салтымызда тұрмыс құрмай бала табуға қатаң тыйым салынған, үлкен айыпты іс саналған. Сонда қазақтың ақ неке деген киелі ұғымының қайда қалғаны? Өзінің ғана қалауымен баланы өмірге келіп, болашағына бас ауыртпаған ананың әрекетін менмендікке балауымыз керек пе? Мама, берді менің әкем жоқ. Неге басқалар әкелер жайлы айтқан кезде мен дүниеге қалуым керек? Әйел адам баланы баршылықта өсіруі мүмкін, бірақ әкенің тәрбиесін бере алмайды ғой. Әрбір сәбидің толыққанды отбасында дүниеге келіп, әке мен ана махаббатын бірдей сезінуі маңызды. Ал әкенің қасқабағынан қаймықпай өскен бала қандай тұлға болып қалыптаспақ? Бұл жағдай бала психологиясына қалай әсер етеді? Ардақты ағайын, бұл сыралғы хабары. Бүгінгі тақырып өзім үшін бала туамын деп аталады. Хабарласыңыздар, біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы отыр. Апа, енді сюжетті көрдік. Жалпы өзім үшін бала туамын деген нәрсе жаңағы кейін болашақта жаңағы сол баланың психологиясына қалай әсер етеді? Әсер етеді ғой, енді етпегенде етіп тұр, жағынды көріп отырмыз әні кейінді. Жаңағы енді қыздың айтқанында дұрыс бәрі. Менің енді арғыры әгі жанашырлық, неменен аналық, немен айтып отырғаным ғой. Ертең өзі кәрте еді, кәләкей болады ол әлі. Осында бір қызды білемін енді. Қазір
Ошырда, ну, сонгы общежитие жақта тұрып жатыр дейді, естідім. Инсулин алған ба, жүре алмай қалған, сәбезден бірі жіберіпті. О, енді қандай грязный тұрат дейді. Ода бір бала болғанда, асырап алса да болғанда, ол солай тұрмаған болар еді, көмектескен болар еді оған ол қыз. Қыз болса да, ұл болса да тастамас еді. Тәрбиелеген анасы ғой. Ана қызға мен жаным ашиды, естіп сұрап жүремін, әйтеуір бар. 70-тен асты 80-ге кеп қалды. Осы өзім құралып енді сол. Бір 2-3 жасқаны кіші болатын. Мүмкін осы жаңағы... Соны ойлағанда, не ғып сол асырап алмады екен бір қызды деп қамыған. Ойлайсыз. Мүмкін сізге осыған жаңағы қарсылық білдірмей отырғанының бірден бір себебі осы кіші сізге әсер еткен шығар. Мүмкін. Әсер етті. Осы сол не ғып сол асырап алмады екен сол вақытта. Өзім үшін деп, өзінің өрге күректігі менен өзімдік өзіме жетеді деп, жастар жүре береді. Ертең анандай қорбық басы, сол қиын болады. Соның зардабын тартады дейсіз. Соның зардабын тартады. Соның зардабын тартып отырғанды мен сезіп отырмын, көріп отырмын. Рахмет, Бану апа, бізге... Асынан өткеннен кейін айтып отырмын. Бізге қабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайықшы. Саламатсыз ба, көрермен? Алло. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Мен мына передачаға қарсымын мен. Өйткені мысалы талай жігіттер қыздарды ек қабат қылып тастап кетеді, сосын қалай бағады оны? Мысалы әкесіне өзім үшін туып алам дейді. Действительно, өз үшін туып алса дұрыс оныкі. Әкелік жасамаса, менің көп бір таныстарым бар. 6-7 баласын тастап, әкелері кетіп қаған, шешесі бағып отыр. Сонда мен әкені қайықтан табамын. Сол балама әке болсын деп мен қайықтан табамын. Өзім асырайым, өзім бағам. Ол әкемен туылды, әкемен туылды мысалы. Бірге тұрғанда туылды, бәрі неғылды. Кейін тастап кетті. Не істейміз сонда? Көрермен, сонда сіз ешқандайда қарсылық білдіріп отырған жоқсыз? Жоқ, мен қарсылық білдіріп отырған жоқпын, жаңа өзім үшін туам дегенді. Сонда қазір біздің ер азаматтарымыз сонда жауапкершіліктен жаңағыдай... Мүлдем жоқ, мүлдем жоқ. Қанша ата-аналарды көрем, білем, что... Жаңағы үш баласымен тастап кетіп атыр, екі баласымен тастап кетіп, я болмаса қыздар жүре жаңағы үміттеніп, осы жүгітке тисем бақты болам ба деп. Но бірақтан келегелеп оны тастап кетіп, оның семьясы болып шығады сондай-сондай. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Енді біздің көрерменіміз біздің тақырыпты түсінбей жатқан сияқты. Бұл кісі жаңағы ажырасқандар туралы айтып жатыр. Әкелері жаңағы балаларын тастап кеткен. Ол қандай күнде де тегі бар ғой енді? Иә, ол қандай күнде де тегі бар, әкесі бар. Енді ол бізде бөлек тақырып, бөлек әңгіме. Енді бүгінгі біздің тақырыбымызға оралайықшы, Роза ханым. Жалпы сонда жаңағы сюжеттен көргенде бұрынғы біздің ақ неке дегеніміз қайда қалды, иә? Иә. Мен енді өзім үшін бала табам дегенге өте қарсымын. Жаңаға айтып отыр ғой ер адам. Қандай намыс ол? Қандай намыс ер адамға? Ер жерге тығады ғой. Сол кезде мысалы бала таппақ түгел қызы күйеуден қайтып келгеннің өзі намыс. Бір жерге барып келгеннің өзі намыс. Ал бала тапқан деген тура өлім ғой ол. Роза ханым, сөзіңіз аузыңызда. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап алайықшы. Саламатсыз ба, көрермен? Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Мен айтайын деп едім, мысалы жаңа қыз балалар туған кезде, мысалы қыз балалар мүмкін өскен кезде қиын болмайды. Ал иә, тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Ал ер балаға кішкене қиын болады. Неге десеңіз, ол ертең өседі, балалардың арасында өседі, содан кейін қиын болады да негізі әке болмағаннан кейін. Қандай болса да әке болған жақсы, ажыратып кетсе де сол әкенің жақсыларын көріп өмірсе жақсы деп ойлаймын. Есіміңіз кім, көрермен? Есімім Тимур. Тимур, сізге бір сауал қойсам. Жаңа сіздің алдыңызда хабарласқан көрерменіміз айтып кетті. Жалпы қазіргі таңда жігіттерде жауапкершілік жоқ.
жаңағы отбасын, 5-6 баласын тастап кетеді деп жатыр, я? Жалпы, өзім үшін туам деп жаңағы қыздарға келісімін беріп жүрген ер азаматтар туралы ойыңыз қандай? Сонда ер азаматтарымыз бар болып тұр ғой сонда? Сонда ер азаматтар бар, просто мұнда әртүрлі не нұсқалар болады, неге десеңіз, тұрмысқа қалай шығады, қалай шықты, егер махаббатпен жүрулер болады, там біреуді ақшаны алып шығады, там не расчетті дейді есепте. Сол үшін енді жақсы бір бірін шығып, бір бірін түсіну керек те, түбіне қарап. Кейінірек ол мүмкін басқадай болуы мүмкін. Рахмет хабарласқаныңызға. Сау болыңыз. Алғыс білдіреміз сізге, Тимур. Роза ханым, жаңағы әңгімемізге оралсақ, иә, жалпы бұл деген барып тұрған өлім дедіңіз ғой, иә. Иә. Жалпы енді бірақ жаңа көрерменімізге де айтып кеттім, иә. Өзім үшін туам деп тұрған қыздар табылып жатқан кезде, демек, біздің ер азамат, соған келісетін ер азаматтарымыз да бар ғой. Иә. Бұл енді дұрыс айтасыздар, ер адамдарға да байланысты. Ер адамдар да ауыртпалықтан қашады. Мына еркектік ұсақталып кетсе десе де болады. Бұл еркектік қасиет болса, еркектер өздерін ер адам деп ұстаса... Көпке топырақ шашпайық енді, әрине, арасында. Е, е. Арасында бар ғой, енді балаларда үйленбей жүрген балалар бар қазір мысалы. Жаңа айтамыз ғой, қыз көп жігіт аз деп, сол жігіттердің үйленбей жүргендері бар, мана ауыртпалықтан қашып, семья асыраудан қашып, сол бала тәрбиелеуден қашып жүргендері бар. Сондықтан да мына ер адамдарымыз өздерін еркек қып ұстаса, жаңағы қыздарды сондай жолға жібермесе, жаңа айтады ғой, жаман андай жолдармен де жүріп жатыр, соның бәрі осы ер адамдарға байланысты. Оның да үйінде қарындасы бар емес пе? Оның да әпкесі бар емес пе? Өзін солай ойлап, менің де қарындасым бар ғой, мына қызға осылай бір ақыл айтайын деп, жаңағы сондай қадамға баратын адамға мен өзім үшін бала табам десе, мұндай проблемалар болмайтын еді. Болмайтын еді. Рахмет. Соған жаңағы ер адам өзінің ақылын айтса, ондай болмас еді. Рахмет, деп ойлаймын мен өзім. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, көрермен? Саламатсыз ба? Саламатсыз. Саламатсыз. Сөйлей беріңіз, тыңдап отырмыз. Иә. Ана, өзім үшін бала туамын деген тақырыпта екен ғой бүгінгі нелерім. Соған байланысты айтайын деген. Жақсы, тыңдап отырмыз. Енді қазір ондайлар көп болып кетті ғой қазақтың қыздарында. Негізінде бала енді толыққанды отбасында өмір сүру керек деп ойлаймын өз ойым. Баланың әкесі болса, қазақта айтады ғой, ана, жеті атасын білмеген жетесіз деп. Негізі бала әке шешесімен өскен дұрыс. Мен мысалы өзі үшін бала туғанға қарсымын. Өйткені әкесіз бала тірі жетім дейді ғой. Тірі жетім. Сонда бізде қазақта тірі жетімдер көбеюіне мен өте қарсымын. Рахмет, қай жақтан хабарласып отырсыз көрермен? Есіміңізді айта кетсеңіз. Мен есімім Шынар, Алматы облысынан хабарласып отырмын. Рахмет, Шынар ханым, хабарласып ой пікіріңізбен бөлісіп жатқаныңызға. Біздің хабарымыздың аяқталуына да бірер минуттар қалыпты, енді хабарымызды қорытындыласақ. Пәну апа, өзіңіз бастасаңыз, жалпы жаңағы хабардың басында айтқан ойыңызбен қаласыз ба сол ойыңызды? Қаламын, қаламын. Айта кетіңіз, бізді миллиондаған көрермен тамашалап отыр. Жаңғыз қалмағанын қалаймын қыздардың, жаңғыз қалмағанын қалаймын. Өзім үшін өмір сүремін деп, жоқ дегенде туа алмаған күнде жаңағындай балалар үйінен асырап алса дағы әйтеуір екеу болған и жанында серік болғанын қалаймын. Тұрмысқа шыға алмағаннан кейін серік бала болса да асырап алсын енді. Тумаса дағы. Туалса туып алсын. Өзінің адал не болады ғой енді. Өзегін жарып шыққан бала. Жақсы, рахмет Пәну апа. Роза ханым, бүгінгі тақырыпқа байланысты өлең шығарып келіпті, сол бір рекауз өлеңін. Мен ойымда осының ішінде мен өзім үшін бала табам дегенге қарсымын. Міне, сол үшін... Қорытындылаймыз сіздің өлеңіңізбен. Өзі үшін болмас іске армандарға, жетелейсің заманым жалғандарға, өзім үшін туамын баланы деп ұлтыңның мүндесі қалған қайда. Ұлыт деген бірінші басты мүдде, қайшы келер ата салт дәстүріме, тегіңді жоғалтпаған дұрыс болар, тек тұрпақ өсіру жақсы міне.
тегін берсең, нағашыға қаны қайда, әкесін өз руын танымай ма, тексіз деген міне осы мәселе, бір күн білсе, өзегін қарымай ма. Өзің үшін бала таппа, тексіз қылып, адасқан қазға құсап, ессіз қылып, сынық ине сабақтауға келмейді, сабағы жоқ инедей көзсіз қылып. Тәрбиесін ата-ананың алған жақсы, дені сау, саналы ұрпақ болған жақсы, қазақтың салт-дәстүрін жаңғырта бер, өсім үшін жет атамыз болған жақсы демекпін. Бәрекелді. Рахмет, Роза апай. Жалпы, бүгін студиямызға келіп, осындай әдемі әсерлі әңгіме айтқандарыңызға алғыс білдіремін сіздерге. Әмін. Ардақты ағайын, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Мен өздеріңізбен келер аптаға дейін қоштасамын. Алдағы демалыс күндеріңізге тек сәттілік тілей отырып, біз сіздермен қоштасамыз.